Сәлеметсіздер ме, қымбатты оқушылар? Қазақ әдебиеті сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Тортай мінер Ақбозат хикаясы. Бағалау критерийлері: кейіпкерлер жүйесінің заманауи жаңашылдығын өзара салыстыра алады, кейіпкерлерге баға бере алады. Құрметті оқушы, бүгінгі сабағымызда нәтижелі жұмыс жасаймыз деген сенімдемін. Ой қозғау. Оралхан Бөкейдің Тортай мінер Ақбозат хикаясы оқырманға қандай ой салды? Тортайдың кітап жазып, жазушы болғым келеді деген сөзінен Тортайдың қандай қасиеттерін байқадың? Тортай мінер Ақбозат хикаясына ұқсас басқа қандай шығарма оқыдық, есімізге түсіріп көрейікші. Рахмет. Енді жауабымызды салыстырып көрейік. Жауапты тексер. Үміт, арман, қиял адам баласының қанаты екенін, қанағат пен бауырмалдылықтың керектігін айтады. Әке-шешесінен айырылған баланың адами қасиеттерге бай болып өсуі, қарапайымдылық пен зеректікті, арманшыл болуы әсерлі баяндалады. Тортайдың өзгелерден ерекшелігі жақсы адами қасиеттерді бойына сіңіре отырып, ұсақ арманның емес, үлкен арманның қанатында жүргені байқалады. Осы шығармаға ұқсас Жусан Иісі хикаясын оқыдық. Ол шығарманың бас кейіпкері Аян сұрапыл соғыс салдарынан орындалмай кеткен арманы, басынан кешкен қиын сәттері баяндалады. Жарайсыңдар, рахмет. Енді келесі тапсырманы орындап көрейік. Әдеби шеңбер әдісі. Бұл әдіс арқылы біз әңгіменің идеясын анықтай отырып, бүгінгі өмірмен байланыстырып, салыстырамыз. Таныстыру хикаяның идеясын анықтайды. Байланыстыру хикаяның идеясын бүгінгі өмірмен байланыстырып сөйлейді. Салыстыру хикаяны Жусан Иісі хикаясымен салыстырады. Құрастыру хикаяда көтерілген мәселе бойынша күрделі сұрақтар құрастырады. Дескриптор, білім алушы, хикаяның идеясын анықтайды, 1 балл. Бүгінгі өмірмен байланыстырады, 1 балл. Жусан Иісі хикаясымен салыстырады, 1 балл. Күрделі сұрақтар құрастырады, 1 балл. Жарайсыңдар. Мен сендермен мақтанамын. Енді жауабымызды салыстырып көрейік. Жауапты тексер. Таныстыру. Тортайдың Ақбозат мінер арманның символдық бейнесін шынайы жеткізуі. Соғыстан кейінгі жетімдік тауқыметін тартқан балалардың өмірі мен тағдыры. Сұрапыл соғыс салдарынан Тортайдың өз мақсатына жете алмауы. Байланыстыру. Бүгінгі күні біздің мақсатымызға жетуге мүмкіндігіміз көп. Аспанымыз ашық, болашағымыз кемел. Ал хикаядағы Тортайдың арманына жетуіне сол кездегі соғыс салдары, қиыншылық кезең кедергі болды. Салыстыру. Ұқсастығы. Аян мен Тортай екеуі де жетім. Екеуі де ертегіні ертеде баяғыда бір жетім бала болыпты деп бастаушы еді. 2. Әңгімеде соғыс кезеңіндегі кейіпкерлердің балалық шағы баяндалады. Құрастыру. Тортайды өзімен бірге алып кететін шамасының жоқтығына қиналған кім? Шығарма неге Тортай мінер Ақбозат деп аталған? Тортай неге арманына жете алмады? Тортай мінер Ақбозаттағы Тортай қолданатын мәтел қандай? Жарайсыңдар балалар. Енді келесі тапсырмамызға көшейік. Салыстыру кестесі әдісі. Салыстыру аймағы: сырт келбеті, мінезі, арманы мен қызығушылықтары, ерекше әрекеттері. Жусан Иісі хикаясының кейіпкері Аян және Тортай мінер Ақбозат хикаясының кейіпкері Тортай. Дескриптор. Білім алушы сырт келбеттерін суреттейді, 1 балл. Мінездерін анықтайды, 1 балл.
арманы мен қызығушылықтарын анықтайды, 1 балл, және ерекше әрекеттерін анықтайды, 1 балл. Жақсы, рахмет балалар. Енді жауабымызды салыстырып көрейік. Жауапты тексер. Салыстыру аймағы. Сырт келбеті. Аян. Аян тобығын шығарып алып, сол аяғын сүйретіп жүретін жетім бала. Тортай. Тортай әке шешеден ерте айырылған 14 жастағы боз бала. Мінезі. Ақ көңіл, мейірімді, тапқыр, ақылды, білімді, зерек. Тортай қой аузынан шөп алмас жуас бала болып, көп ойнамайтын жасқаншақ. Арманы мен қызығушылықтары. Ерлікті, батырлықты дәріптейтін ерекше ертегілерді ойдан шығарады. Соғыстағы әке ағаларын естеріне түсіріп, бірге соғысуды армандайды. Тортай кітап жазып, жазушы болғысы келеді. Ерекше әрекеттері. Ойдан ертегі шығарады, Тортай кітап оқығанды жақсы көреді. Жарайсыңдар балалар, мен мақтан етемін. Ойды дәлелдеу. Бұл дүниеде пір тұтар жалғыз ақ нәрсем бар, ол кітап, дейді Тортай. Сендер нені пір тұтасыңдар? Дескриптор, білім алушы. Тортайдың ойы мен өз ойларын салыстырады, 1 балл. Кітап оқудың бүгінгі күні қажеттілігіне баға береді, 1 балл. Рахмет балалар, бүгінгі сабақ сіздер үшін түсінікті болды деген сенімдемін. Рефлексия. Мен үшін сабақтың ең қызықты тұсы. Мені қызықтырмаған кезеңі, ең жеңіл тапсырма, ең қиын тапсырма, ойыма түйгенім. Жауаптарыңызды балалар төменге комментарийге қалдырсаңыздар болады. Сабаққа белсенді қатысқандарың үшін алғысымды білдіремін. Аман сау болыңыздар. Келесі кездескенше күн жақсы болсын. Рахмет балалар.